Тенге тұрақтала бастады кешелі бері құлдыраған төл ақшамыз бүгін долларға шаққанда сәл арзандады қор биржасындағы саудаға сай доллар 467 тенге, евро 522 теңге рубль 5 теңге елу тиын ал ақша айырбастау орындарында америка валютасы ресми бағамнан арзанырақ 460-463 тенге төңірегінде саудаланып жатыр кеше керісінше қымбатырақ 472 жүз дейін барған еді қаржы нарығының тұрақталуына ұлттық банктың араласуы себеп осы ондағылар 176 миллион долларға интервенция жасады ал теңгенің әлсіреуіне геосаяси ақуалдың ушығуы әсер түсінікті сол үшін ақша несие саясаты жағдайдың қалай өрбитініне байланысты болмақ